Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Түймедақ деген өте денсаулыққа пайдалы гүл. Тамақ ауырса, тамаққа нетеді. Жәнегі біреудің жүйкесі тозса, ішсе, жүйкесі түзеледі дейді. Сол сияқты қотырлар болса, соған салса, керемет. Мына жерде Марқакөл ауданы, Бұғымүйіз бен Ұрыңқай ауылдың арасында осындай түймедақтың қалың өсу жерін тауып алдық. Міне, қараңыздар. Міне, керемет әдемі гүлдер, түймедақ деген. Міне, неше сияқты гүлдер бар, неше сияқты шөптер бар мына жақта, көрдіңіздер ма? Шөп адам бойымен бірдей. Мына жақтың бәрі шабатын жерлер, мына жақтың бәрі шабылатын жерлер. Әлі шауып жатқан жоқ, бұйыртса, шабады. Осылай керемет табиғатымызды тамашалай кетейік деп сіздерге, ағайын. Аман болайық.